Армысыздар, қазақ елі. Осы соңғы болып жатқан оқиғаларға сәйкес өзімнің бейне жолдамамды Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаевқа, қорғаныс министрі Руслан Жақсылықовқа, ішкі істер министрі Марат Ахметжановқа, ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Ермек Сағынбаевқа және бас прокурор Берік Асыловқа осы бейнемді жолдаймын. Қазір назарларыңызға видео ұсынамын. В нескольких крупных городах России в понедельник прошли так называемые русские марши, акции националистов с главным требованием к властям прекратить бесконтрольно растущие потоки мигрантов в страну. Самая крупная демонстрация состоялась в московском районе Люблино. По оценкам полиции, в ней приняли участие 8 тысяч человек, по данным организаторов 20 тысяч. Пришли на русский марш показать, что русские люди есть, и что нас не запретить, что никому не сломить волю русского человека, и что все-таки как-никак мы добьемся справедливости, что кавказское население отсюда свалит. Все эти мигранты просто отсюда уедут, и все. В ходе марша были задержаны 30 человек. По версии полиции, причина ношения масок, нацистские речевки и символика. Отечество в опасности. Ударим по гастарбайтерам. Русские победили Наполеона, русские победили поляков, русские победили Орду, русские победили на Куликовской битве, русские победили Гитлера, русские всех победили и всех победят. И все, кто к нам с мечом придет, от меча и погибнет. И мы заставим всех уважать русских людей. Россия, естественно, она не может существовать без национальности русские. Что связывает чеченца и чукчу? Там остальные какие-то народы. Ничего. У них разный менталитет, у них разная история. Русские вперед! Русские вперед! Русские вперед! Русские вперед! Русские вперед! Русские вперед! Наша страна, русский порядок или правильно, наш город, наша страна, русский порядок или война, наш город, наша страна, русский порядок или война, национал. Өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай, бұл русский марш атты орыс ұлтшылдарының жыл сайынғы болып тұратын шеруілдері. Бұндай видеолар ғаламторда жеткілікті. Қазір Ресейде мобилизация жүріп жатыр. Әскери борышынан жалтарып жүрген ер азаматтар біздің елге тосқауылсыз ағылып жатыр. Ертең біздің елімізде Украинадағыдай соғыс болмайтынына кім кепіл береді? ЛНР, ДНР секілді құрылымдар біздің елде болмайтынына кім кепіл береді? Сол үшін сіздерден өтініп сұраймын. Халықтың тыныштығы үшін, жеріміздің тұтастығы үшін, еліміздің мазасы кетпесін десеңіздер, шекараны түгелдей
жабуларыңызды сұраймын.